Армысыздар, арнамыздың ардақты телекөрермендері. Эфирде шын жүректен шыққан ақжарма тілектеріңізді жеткізетін Сазды сәлем, Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Студияда мен Жансая Қайымхан. Көңілің күлген күндей ашық болсын, өмірің жамандықтан қашық болсын. Әр қашан достарыңа сыйлы болып, білім менен ақылың тасып толсын дей келе, хабарымызды әр шаңырақты қуанышқа бөліп жатқан нәрестелер жайлы ақпаратпен бастаймыз. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы? Сіз тікелей байланыстасыз. Жағымды жаңалықтарыңызбен бөліссеңіз. Бүгін қанша перзент жарық дүние есігін ашты? Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Бәрекелді, бөбектердің бауы берік болсын. Әсел Асылбекқызы, ұжымдарыңызға біздің зор алғысымызды жеткізіңіз. Ендеше бүгін өмірге келген бүлдіршіндердің, олардың ата-аналарының құрметіне орай келесі әсем әнді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Тербейтін әлемді бесік шар әледі. Ашып өмір есігін нұрланды күн, шашу шаштық сол үшін жырдан бүгін. Қуантатын көңілді шаттандырып, құтты болсын ағайын туған күнің дей келе, Қазақстан Көкшетау телеарнасының ұжымы
бүгінгі барлық туған күн иелерін, меншікті мерекелерімен шын жүректен құттықтайды. Отбасыларыңызға ынтымақ, бірлік, дендеріңізге саулық, бастарыңызға баянды бақыт тілейміз. Ойлаған ой армандарыңызға жетулеріңізге тілектеспіз. Қадамдарыңызға гүл, келбеттеріңізге нұр, қиялдарыңызға қанат бітсін. Шаңырақтарыңызға құт береке тілейміз. Келесі орындалар әсем ән сіздер үшін. Қабыл алыңыздар. Жерде көктен нұр Төбемде мінде аспаны күліп көктем тұр Қиқулап бүгін үстімнен өтті ақ қуқаз Менімен қалған жусанды қырға Бүгінгі балғын тәуелсіз елдің ертеңгі ұланы. Халқымызда ер елінің қорғаны деген аталы сөз бар. Біз сарбаздарымыздың ер жүрек істеріне сай құрмет көрсете отырып, отбасыларына амандық, береке бірлік, мол бақыт тілейміз. Келесі құттықтау сарбаздардың жалынды сәлеміне арналады. Біздің сазды бағдарлама арқылы Көкшетау қаласындағы 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары өздерінің туған туыстарына жора жолдастарына жалымды сәлемін жолдайды. Мен қатардағы жауынгер Алпысбаев Қанағат Талғатұлы. Қазіргі таңда 55-10 әскери бөлімшесінде отандық борышымды атқарудамын. Осы сәтті пайдалана отырып, Алматы қаласындағы ағам, нағаш ағам Алмат Арманович-тің тойымен құттықтаймын. Және де өзімнің құрдасым Ақтырау қаласындағы досыма сәлемдеме жолдаймын. Біздің тәуелсіздігімізбен тұтастығымызды, тыныштығымызбен бейбіт тірлігімізді
қас қақпай күзетіп, халқымызға қорған болған сарбаздарымыздың айбыны арта берсін демекпіз. Келесі әсем әнді отан алдындағы әскери борышын өтеп жатқан барша сарбаздарға және олардың туған туыстары мен жақындарына арнаймыз. Қабыл алыңыздар. Қазір сенімен бірге ер бала, ер бала, сенімен бірге дәп. Қазір мүлде назар аудар, ей, бұнда таза қазақи. Ойна қазақи, тойна, тойна қазақи. Уа алқылаған әлімет, бастадым сөз анасы сәлемімде. Менің пірім Сүйімбай, сөйлемеймін Сүйімбай. Хан тәңірі жаратқан мен қазақпын. Бүгін мені тамаша мерекелі той, ауылдың жасылар жинатты ғой. Аққара кенген ағалар мармысың, қызыл көк кенген қыздарым барысың. Метлек құтылысын айтам, сіздермен бірге күлбініп қайтам. Сызынан көріне жасат көріне. Менің аттым сұрысың ер болат, жігіттерге патриот, қыздарға мармелат. Ұлы жүздің ұрпағымын, жер жәнәтті жетсі судан. Yeah.
Хабарымыздың соңында біздің бағдарлама арқылы туған туыстарыңызбен жора жолдастарыңызды құттықтауға керемет мүмкіндігіңіздің бар екен естеріңізге сала кетеміз. Сондықтан да бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Ақ тілегін арқалаған ардақты ағайын, біз сіздерді асыға күтеміз. Біздің мекен жайымыз Көкшетау қаласы Көйбішік көшесі 19-шы үй. Осымен хабарымыз аяқталды. Жағымды жаңалықтарыңызбен мерейлі мерекелеріңіз көп болсын. Әрдайым қуаныштан айырмасын. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Өздеріңізбен бірге болған мен Жансая Қайымхан.